Қайырлы күн, әріптестер. Бүгін мен сіздерге спиральді текст туралы айтпақшымын. Яғни бұл әдіс теорияны меңгерткен кезде қандай да бір ережені, терминдерді, мәтіндерде оқу қажет болған жағдайда қолданылады. Спиральді мәтін әдісі деп аталады. Яғни ол мынадай форматтарда көріп тұрғандарыңыздай осындай форматтарда ұсынылады. Оны жасау үшін арнайы сайт бар. Ол үшін біз Google-ға кіреміз. Google-ға кіріп, Fast сайт деп жазамыз. Осы арнайы ресми сайтына кіреміз. Бұл сайтқа ешқандай да тіркелудің қажеті жоқ. Бұл жерге өзіңіздің текстіңізді алып келіп, түрлі форматта өзгертіп алсаңыз болады. Google сервистің көмегінен орыс тіліне аударып аламыз. Содан кейін жоғарыда мгновенное творчество деген бар, соған басамыз. Содан кейін макет тексті деген бар, сол жерге басамыз. Содан кейін бізде мына жерде түрлі варианттар шығады. Яғни баннер түрін жасасақ болады, лабиринт түрін жасасақ болады, ребус түрін жасасақ болады, спираль түрін, енді жүрек түрінде ұсынсақ болады, толқын түрінде ұсынсақ болады, немесе мынадай жүрек түрінде ұсынсақ болады. Төменгі жақта текст макет деген бар. Яғни ең бірінші бір спиральді мәтін жасау үшін қазір арнайы осы жерге мәтінімізді қоямыз. Яғни ол үшін сіз алдын ала мәтін дайындап алуыңыз қажет. Мен қазір Word нұсқасына дайындап алдым, соны көшіріп алып, копировать етіп мында текст макет деген жерге қоя қоямын. Ставить. Содан кейін мына жерде скачать как изображение дейтін болсақ, фото түрінде сохранить етіледі, және документ для печати деген PDF нұсқада сохранить етіледі. Төменгі жақта біз круг дегенді таңдасақ егер, ол бізде дөңгелек түрінде немесе яйцо деген жұмыртқа тәріздес нұсқада ұсынылады. Мына жерде предварительный просмотр деп қарап алсаңыз болады, және скачать дегенді басатын болсақ, бізге жүктеп береді. Біз жаңа жұмыртқа нұсқасын таңдадық, сондықтан ол осы нұсқада бізге жүктелініп тұр. Енді осыны сіз өзіңіз әрі қарай сохранить етіп алып, печатқа беріп шығара берсеңіз болады. Тек қана бұл емес, сонымен қатар мына жерде жүрекше түрінде, толқын түрінде де ұсынсаңыз болады. Дәл солай мына жерде төменгі жақта автомат түрде текст қойылып тұрады. Мына жерде біз өлшемін өзгертсек болады, егер толқын түрін таңдайтын болсаңыз. Сосын скачать дегенді басамыз. Сол кезде мынадай етіп ұсынылып тұр. Немесе мынадай жүрекше форманы ұсынсақ болады. Скачать дегенді басатын болсақ, міне өте ыңғайлы жүрекше түрінде ұсынылып тұр. Төменгі жақта бұл болтты сөздер деп аталады. Сердце түрінен басқа, мысалы мына жерде код дейді, немесе мужчина, женщина деген түрлері бар. Таңдасаңыз болады да, осылай өзіңіз қалаған вариантта ұсына аласыз. Бұл жерде сөздер шашырап тұр, яғни сол шашыраған сөздерден оқушыларға сөйлем құраңыз, мәтін құрастырыңыз деп тапсырма берсеңіз болады. Яғни бұл оқушылардың ойлау қабілетін жылдам оқуын дамытады, және ол соғұрлым тақырыпты есте сақтауға мүмкіндік береді. Осы Fast сайттың мүмкіндігі осы. Сіз сабағыңызда қолданып көріңіз, оқушыларға тағы да бір қызықты әдіс тәсіл болып табылады. Кәдеңізге жарасын. Менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз.